Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, каналымызға қош келдіңіз. Қазақстан зейнеткерлері үшін жақсы жаңалық. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болуды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және де подписка түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. Қазақстанда зейнетақының орташа мөлшері белгілі болды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің хабарлауынша, жыл басынан бері республикалық бюджеттен 824,03 миллиард теңге төленді. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 253,1 миллиард теңге, ынтымақтастық зейнетақы төлеуге 572,2 миллиард теңге төленген. 2023 жылғы 1 сәуірдегі жағдай бойынша 2,297,000 зейнетақы бар. Сонымен қоса, 2023 жылғы 1 сәуірдегі жағдай бойынша зейнетақы зейнетақының орташа мөлшері 120,798 теңгені құрайды. Оның ішінде ынтымақтастық зейнетақыны төлеуге 82,953 теңге, базалық зейнетақы төлеуге 37,845 теңге деп хабарлайды ведомство. Бұл жайлайда айта кетері, 2018 жылғы 1 шілдеден бастап, мемлекеттік базалық зейнетақының зейнетақы өткелдегі жағдайына қарай өтіріп жатқан қайта қарастырылады. Бұл ретте 1998 жылға қаңтардағы жағдайда ынтымақтастық жүйеде істеген жағдайда салыстырылады. Егер азаматтың өтілімі 10 жылдан кем болса, не болмаса, одан жоқ болса, базалық зейнетақы төлемінің ең төменгі күнкөріс жағдайы 60%-ға тең болады. 10 жылдан аса бері әр жылға 2%-ден қосылады. Егер сіздің еңбек өтіліңіз 20 жыл болса, онда сіз ең төменгі күнкөріс жағдайының 80%-ын құрайды. Егер 30 жыл болса, онда ең төменгі күнкөріс деңгейінің ең жоғары мөлшері, яғни 100%-дық зейнетақы ала аласыз. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.